Екінші дүниежүзілік соғыстың зардабы адамзаттың жадынан өшпек емес. Ресми мәліметке сәйкес, сол жылдар 2,5 миллион адам фашистік концлагерде тұтқында болған. Темір тордың құрсауынан шығалмаған көптеген жасөспірім қыршыннан қиылды. Алайда азаттықтың ақтанын көргендер де бар. Алматылық әріптестеріміз сұрапыл соғыс жылдарында тұтқында болған жандармен кездесіп, жан тебірентер естеліктерін тыңдап қайтқан еді. Концлагерде тұтқында болғандардың бірі Николай Журавлевтің жасы бүгінде 90-да. Шығармашылықпен айналысып, мүсін өнерін жанына серік етіпті. Алайда азапты жылдардың әр сәті әлі жадында. Бір нанды екі күнге беретін, ешкімнің есімін атамайтын, лагердегі адамдар өте қатыгез болды. Үнемі зіркілдеп, желкенде төніп тұрады. Ең қорқыныштысы, ешқандай әрекет жасай алмауың деп, ата-ананы көрімдігін үмітіңнен күдік басым болды ол кезде. Фашист қолына Николай Журавлев соғыс басталған жылы түседі. Ол кезде 14 жаста болыпты. Күн сайын қатыгез қанаушылардың қолынан жүздеген бала ажал тырнағына ілініп жататын. Қария құлдықтың құрсауынан ешқашан құтылмайтын шығармыз деп ойлайтынбыз дейді. Тұтқында болған өрімде екі жастың тағдыры бір арнаға түйісті. 1956 жылы Жара Вера әжеймен бас құрап үйленеді. Содан бері жұптар жазылмай келеді. Екеуі де 15-16 жаста тұтқында болған. Ерік жігермен қайсар мінездерінің арқасында қиындықты жеңіп отау құрды. Биыл қосылғандарына 60 жыл, 4 баласынан 20-ға жоқ немеремен шөбере сүйіп отыр. Қазір Алматыда концлагерде тұтқында болған 50 адам тұрады. Барлық отан соғыс ардагері мәртебесіне теңестірілген, оларды қазіргі Германия мемлекеті естен шығармапты. 1995 жылдан бері Журавлевтер отбасына бала шағында көрген тауқыметі үшін 3 рет өтемақы берілген. Алмас Садуақас, Айдар Әбдешев, 24 KZ, Алматы.